Сәбіз шырыны адам көзін қорғайды. Бәріңізге ассалаумағалейкум! Керек арнасы ұсынады. Қазіргі таңда жұмысымыздың көп бөлігін компьютердің көмегімен атқаруға тура келеді. Ал оның көзімізге, жалпы денсаулығымызға зиянды тұстарын айтпай-ақ белгілі. Сондықтан мамандар көзімізді қорғау үшін сәбіз шырынын ішуге кеңес береді. Ол адамның оптикалық жүйесін жақсартады. Оның құрамындағы пайдалы элементтер қан айналымды да қалыпқа келтіруге көмектеседі. Сонымен қатар жүрек қантамыр аурулары, бүйрек, бауыр ауруларына шалдыққан кезде өте пайдалы. Оны асқазан сөлінің қышқылдығын төмендету үшін де тұтынады. Күніне бір рет 100 миллилитрден қабылдаңыз. Оған сүт немесе қаймақ қосып ішуге болады. Сәбіз сусын күніне 1-2 литр ішіп тұрсаңыз, денсаулығыңызды түрлі аурулардан аман алып қалуға болады. Назарларыңызға рахмет!